Еңбегі жанған арулар. Ақтөбеде әскер әйелдердің басын қосқан ауқымды халықаралық форум өтті. Ауыл аймақтан жиналған қыз-келіншектерге тәжірибелі бизнес өкілдері шеберлік сағатын өткізіп, жеке іс ашудың қыр-сырын көрсетті. Форумға Ресей, Түркия және Өзбекстаннан кәсіпкерлік саласының білікті мамандары арнайы шақырылды. Форум басталмас бұрын қыз-келіншектер топ-топқа бөлініп шеберлік сағаттарына қатысты. Іскерлік әлемде жаста болса тәжірибесі мол Самал Асанова кондитерлік өнім әзірлеудегі құпиясымен бөлісті. Ол ісін 3 жыл бұрын үйде отырып бастаған. Бүгінде 150-ге жоқ жерлесін тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Қазір күніне 10 тонна ұннан 100 түрлі өнім пісіреді. Қазіргі таңда 2 цех, үлкен цех 2000 квадраттан жоғары және де Ақтөбе қаласы бойынша 10 дүкен аштым. 3 жылдың ішінде көрсеткіш. Осындай тәжірибелерін бөлісіп мастер-класстар өткізу арқасында 10 мыңнан аса қыз-келіншек форумда әсіресе көп балалы және мүгедек бала бағып отырған аналарға үй жағдайында отырып табыс табу жолдары көрсетілді. Өз күшімен кәсіп ашқандардың ісі көрме кезінде көп кеп аш етілді. Бұл жай ғана қатысып кететін форум емес. Бұл жерде міне бір күннен бері осы үлкен мастер-класс жүріп жатыр. Сол мастер-класстың айналасында көптеген біздің аналар осы бағытқа үйренеді. Бүгін бүкіл аудандардан келіп қатысып отыр. Меймандар қатарында Ресей, Өзбекстан және Түркиядан келген іскерлік әлемнің өкілдері бар. Анадолы елінен келген Нихал Сабак әйелдер қызмет көрсету саласында ғана емес, өндірісте де белсенді болу керек дейді. Форум өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Қыз-келіншектердің белсенділігі қуантады. Көбі қызмет көрсету саласында еңбек етеді. Ал мен оларды өндірісте, құрылыс саласында қызмет етуге шақырдым. Осы мақсаттағы жобаммен бөлістім. Форум аясында әріптестік меморандумдарына қол қойылды. Бүгінде өңірдің шағын және орта бизнесінде 40 мың ақтөбелік ару жұмыс істеп жүр. Рагулен Шыбай, Жомарт Құдайбергенов, Информбюро, Ақтөбе облысы.